Кезектен тыс президент сайлауын байқауға шет мемлекеттерден 20-дан аса өтініш түскен. Олардың қатарында Тәжікстан, Эстония, Нидерланды, Грузия сияқты мемлекеттер бар. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының мүшесі Татьяна Ахлапкова мәлімдеді. Оның айтуынша, қазірдің өзінде шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының саяси науқан барысын байқауға толық мүмкіндігі бар. Ол үшін еліміздің сыртқы істер министрлігінде тіркелгендігі туралы куәлігі болуы қажет. Бүгінде аталған ведомствоға шетелдік 98 ақпарат құралының өкілдері тіркелген. Орталық сайлау комиссиясының мүшесі барлық байқаушылар үшін Қазақстан ашық екенін жеткізді.